Өңір жаңалықтарына ойыссақ, Атырауда халықаралық мұнай-газ көрмесі басталды. Бұл көрменің негізгі мақсаты мұнай-газ кәсіпорындарын қолдау және дамыту. Сондай-ақ аталмыш салаға инновациялық технологиялар мен инвестициялар тарту. Мамандар көрмеге қойылған құрылғылардың барлығы заманауи технологияға негізделіп жасалғанын айтады. Шараның ашылу салтанатына Қазақстан Республикасы энергетика вице-министрі Болат Ақшолақов арнайы келіп көрме жұмысымен танысты. Көрменің маңызына тоқталған облыс әкімі Нұрлан Ноғаев қатысушыларға сәттілік тіледі. Осындай көрмелердің ұйымдастырылуы бұл қатысушыларға өздерінің атқарып отырған істерінің көкжиегін кеңейтуге үлкен мүмкіншілік беретіні сөзсіз. Көрме қатысушылардан біз осы көрменің аясында өздеріміздің жаңа серіктестерімізді, әріптестерімізді біз көрсетіп отырған қызметті тұтынушылардың қатары көбейді деген әңгімелерді естіп жүрміз. Біз өз тарапымыздан энергетика министрлігімен бірлесе отырып, ЕТС компаниясымен сіздерге, көрме қатысушыларға өз уақыттарыңызды тауып, шақыруды қабыл алып, осы мүмкіншілікті пайдаланып, Атырауға келгендеріңіз үшін ризашылығымызды білдіре отырып, Атырауға қош келдіңіздер деп отырып, сәттілік тілейміз. Көрмеге мұнай-газ кен орындарын барлау және өндіру, тасымалдау, сондай-ақ жаңа қондырғылар мен технологиялық жабдықтар, сервистік компанияларға арналған аса пайдалы жобалар ұсынылды. Отандық және шетелдік компаниялардың өнімдері қойылған. Ұйымдастырушылар көрмеге қызығушылық білдіретіндердің жыл санап артып келе жатқанын айтады. Өткен жылмен салыстырғанда қатысушылар саны 8%-ға өскен. Солардың бірі пластик құбырларды дәнекерлеуге арналған құрылғыны таныстырушы мына мекеме. Олар үшін бұл көрме тегін жарнама. Көрме дейтін біріншіден біздің клиенттарымыз көреді, біздің партнерларымыз көреді, бүкіл құрылыс компаниялары көреді. Бұл үлкен международный көрме. Өте тиімді, бізге реклама маркетинг жағынан өте қатты көмектеседі. Көрмеге біз екінші жыл қатысып отырмыз. Бұл көрме отандық кәсіпкерлерге іскерлік кездесу өткізіп, тиімді келіссөздер жүргізуге септігін тигізеді. Сонымен қатар халықаралық деңгейдегі компаниялармен іскерлік тәжірибе алмасуға таптырмас мүмкіндік. Айта кетейік, алдағы 3 күн бойына жергілікті кәсіпорындар мен мамандар үшін түрлі семинарлар, шеберлік сыныптары ұйымдастырылады. Жандос Темірғалиев, Өнербек Жаңабай, жаңалықтар қызметі.